Сәлем, сәлем, достар! Кешегі туылған күніме сыйлықтар келген, соларға упаковка жасаймыз. Мынау қайын сіңілімнен тәттілер келген, ішінде бокалымен бірге. Одан кейін үш гүл түсті маған. Үш гүлдің үшеуі де әдемі, өзім төркінімнен келді екі гүл, бір гүл құрдастарымыз алып келіпті. Өте, өте қатты қуанып қалдым. 30 деген жас негізінде жарты бел ма, жарты буын дей ма, не дейді. 30 күн ойым, 40 күн тойымды тойлап жатырмын. 18-інен басталып кеткен еді туылған күн, 19-ы тағы туылған күн, бүгін 20-сы, тағы да көршілермен отырамыз деп шештік. Шынымды айтсам, туған күн тойлаған күшті екен ғой. Мына гүлдердің әдемісін айта алмаймын, иісі де күшті екен прям. И осымен қалыспай суретке де түсіп алдым. Үйімізде көрініп тұр ваза біреу-ақ екенін, қалғандарын банкіге салып қойдым. Банкіге 3-4 қасық құмшекер, аспиринді төртке бөліп, үшеуіне салып, өйстіп әдемі қылып жинап қойдым. Менімен болғандарыңызға рахмет, менің каналыма тіркеле кетіңіздер. Сау болыңыздар! Мен сияқты гүл алып тұрыңыздар, тек туған күнде ғана емес, жай күндерде сіздерді қуанта берсін. Рахмет көп көп менің туған күнімді тойлап жатқан жандар. Күннің соңында өзімнің бауырларым алтын комплектті таққан болатын. Рахмет бауырларыма. Соңына дейін көріңіздер.